Шетелдік кәсіпкерлер Қазақстанға бет бұра бастады. Елімізде тіркелген компаниялар саны 300-ге артып отыр. Сәйкесінше олардың үлесі де жылдан жылға артып келеді. Мәселен, 2021 жылы 9,1% болса, өткен жылы 22,8%-ке жетті. Яғни, елімізде тіркелген әрбір төртінші компания шетелдіктерге тиесілі. Осы және өзге де экономика жаңалықтары Бағыт Бағам айдарында. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. 2022 жылы Қазақстан қор нарығында инвесторлардың рекордтық өсімі тіркелді. Бұл азаматтарға шот ашудың жеңілдеуімен байланысты. 2023 жылғы 1-ші қаңтардағы жағдай бойынша орталық депозитарий жүйесінде 963 мың шот ашылды. Қор нарығына кімдер қызығушылық танытты? Толығырақ сарапшыдан сұрасақ. Орталық депозитарий жүйесінде бағалы қағаздарды ұстаушылардың 99% ол қазақстандық инвесторлар. Статистика бойынша олардың көпшілігі 35 және 54 жас арасында. Дегенмен жас буын инвесторлар артта қалып отырған жоқ. 2022 жылы 18 және 24 жас арасындағы инвесторлар тобы бірден 4 есе өсуін көріп отырмыз. Жыл бойы брокерлік шоттардың қарқынды өсуін байқадық. Бұның себебі неде? Бұған бірнеше себеп болды. Біріншіден ол цифрлі брокерлік қосымшалардың ішінде жеке тұлғаны қашықтықтан сәйкестендіру құралдардың пайда болуына байланысты. Сонымен қатар үлкен бір себеп болған ол Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының IPO-ға шығуы. Және де орталық депозитарий жүйесінде омнибус шоттардың ашу және пайдалану мүмкіндігінің пайда болуына байланысты. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 16,75% деңгейінде сақтап қалды. Нарық қатысушыларының көпшілігі дәл осындай болжам жасаған еді. Сарапшылар ақша несие саясатын қатаңдату циклы аяқталуға жақын деп есептейді. Еске сала кетсек, өткен жылы Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 6 рет көтерді. Ал келесі шешім 24 ақпанда жарияланады. 2022 жылы ұлттық қордың валюталық активтері шамамен 400 миллион ақш долларын артты. Мұның негізгі себебі мұнай бағасының өсуі және мұнай сектор ұйымдары тарапынан ұлттық қорға валюталық түсімдердің ұлғаюы. Былтыр ұлттық қордан бюджетке жалпы көлемі 4,6 триллион теңге трансферттер бөлінді. Бұл ретте қаржы нарықтарындағы құлдырауға байланысты өткен жылы ұлттық қордың инвестициялық кірісі азайды. Шетелдік кәсіпкерлер Қазақстанға бет бұра бастады. Елімізде тіркелген мұндай компаниялар саны 3 есе артты. Олардың үлесі жылдан жылға артып келеді. Мәселен, 2021 жылы 9,1% болса, 2022 жылы 22,8%-ға жетті. Яғни, елімізде тіркелген әр төртінші компания шетелдіктерге тиесілі. Қазақстанда өткен жылы тіркелген компаниялардың жалпы саны 51,716 бірлікті құрады. Оның ішінде мемлекеттік меншік нысаны мен 12,327. Жеке меншік нысанда 39392 кәсіпкерлік субъектісі бар. Bloomberg сарапшылары 2023 жылы мұнай бағасы бареліне орта есеппен 91,125 ақш долларын құрайды деп есептейді. Экономикалық белсенділіктің баяулауы және тұтынушылық сұраныстың төмендеуі инфляциялық қысымды тежейді деген болжам бар. Сонымен қатар рецессия тәуекелдерін де ескерген абзал. Осы факторлар 2023 жылғы 3-4-90-да дамыған елдердің орталық банктерін монетарлық саясатты күшейту циклын аяқтауға итермелеуі мүмкін. Биылдан бастап өз ісін бастағысы келетін 6000 жасқа жылдық мөлшерлемесі 2,5% болатын жеңілдетілген микронесие беріледі. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің дерегінше несиенің ең жоғарғы сомасы 5 миллион теңге. Қарыз мерзімі 5 жылға дейінгі кезеңді қамтиды. Ерекше қажеттіліктері бар жастарға және халықтың әлеуметтік осал топтарынан шыққан азаматтарға 1,2 миллион теңге мөлшерінде 9000 грант беріледі. АқШ-тың кейбір қалаларында тұрғын үй бағасы 25% арзандауы мүмкін. Мұндай болжамды Goldman Sachs сарапшылары жасады. Олардың пікірінше, өткен жылдың жазында шарықтаған баға экономикадағы қиын жағдай мен ипотека пайызының өсуіне байланысты түседі. Бұл әсіресе Сан-Хосе, Остин, Феникс және Сан-Диего қалаларына қатысты. Бұлардың кейбірінде баға қазірдің өзінде 10% арзандаған. Ал жалпы АқШ бойынша өткен жылдың жазымен салыстырғанда үй бағасы 10% арзандауы мүмкін.
Голдман сарапшылары 2023 жылы 30 жылдық ипотека сиякысы 6,5%, 2024 жылы 6,15% болады деп отыр. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.